Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен міне тез әрі оңай жасалынатын сақина тоқимыз. Бұны мен лескада тоқыдым. Жіппен тоқсаңыздар да болады. Неге осылай көрінеді. Түстерін де өз еркілеріңізге қарай таңдап аласыздар. Мен қара түсті бисермен және ақ түсті бисер, одан соң неге мынадай розовый түсті бисермен тоқыдым. Және лескада тоқыдым. Жіппен де тоқсаңыздар болады. Дайын болсаңыздар, онда мастер-классымызды бастаймыз. Ал достар, біз инемізді сабақтап алдық. Неге ұзынырақ қылып лесканы сабақтап алдым. Енді бізге екі қара, сосын бір розовый бисер аламыз. Алдық. Енді осыны жіптің соңына қарай алып келеміз. Жіп менде бір-ақ қабатты болады. Соңына қарай алып келдік. Мінекей менде біршама жіп қалу қажет. Осындай жіп қалдырдым. Енді жоғарыдан төмен қарай инемен мына қара бисерден өтіп шығамыз. Өтіп шықтық. Розовый бисер мынау оң жақта болып түсу керек. Тартып тұрамыз. Мінекей осындай үшбұрышты болу керек. Енді бізге бір қара бисер аламыз. Бір қара бисер керек. Мінекей төменнен жоғары қарай мына бисерден өтіп шығамыз, тартамыз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Мынау қара бисерден өтеміз. Төменге қарай тартамыз. Тарттық. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Мына қара бисерден өтеміз төменнен жоғары қарай. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Жоғарыдан төмен қарай өтіп шығамыз. Түзетіп қойыңыздар. Одан соң бізде бір ақ бисер алдық. Мына қара бисерден өтеміз. Тартамыз. Одан соң тағы бір ақ бисер аламыз. Төменнен ақ бисерден өтеміз. Төменге қарай. Түзетіп қойыңыздар. Одан соң тағы бір ақ бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Одан соң тағы бір ақ бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тағы бір ақ бисер аламыз. Бір бисер алдық. Енді жоғары қарай мына ақ бисерден өтеміз. Тартамыз. Енді түзетіп жіптерді қаттырақ тартайық. Орнына келсін. Осындай болып шығу керек. Енді бізде қара бисер, бір қара бисер аламыз. Ақ бисерден өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Мына қарадан өтеміз. Жоғары қарай. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай мына қара бисерден өтеміз.
Енді тағы бір қара бисер аламыз. Кейін жоғары қарай қара бисерден өтеміз. Жақсылап тартып отырыңыздар. Енді бізде бір розовый жүреді. Бір розовый аламыз. Қара бисерден өтеміз. Енді бізде қатарына тек қара бисерлер жүреді. Өйткені біз бұл сақинаны ұзын қылып тоқып алуымыз керек. Яғни бір қара аламыз, кейін қарадан өтеміз. Тағы бір қара аламыз, қарадан өтеміз. Жоғары қарай. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай қара бисерден өтеміз. Тартамыз. Бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Қара бисерден. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай бисерден. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай қара бисерден өтеміз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай қара бисерден өтеміз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары бисерден өтеміз. Тартамыз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер. Бір қара бисер алдық. Төменге қарай өтеміз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тартып отырыңыздар. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз қара бисерден. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Және тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тағы бір бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Тағы бір бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тартып дұрыстаймыз. Енді тағы бір бисер алдық. Жоғары қарай өтеміз. Ал енді қолымызға өлшеп көрсек болады. Менде әлі біраз жеткіліксіз екен. Онда ары қарай жалғастырамыз. Қара бисер, тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Бір бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Тағы бір бисер аламыз, қара. Төменге қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз. Төменге қарай өтеміз. Енді тағы бір қара бисер аламыз. Жоғары қарай өтеміз. Тағы бір қара бисер. Төменге қарай өтеміз.
бір қара бисер аламыз, жоғары қарай өтеміз. Одан соң тағы бір қара бисер аламыз, төменге қарай өтеміз. Тағы бір бисер аламыз, қара бисер, жоғары қарай өтеміз. Енді өлшеп көреміз, тағы да қолымызға өлшеп көреміз. Менікі дәл келіп тұр. Сіздерге айтар кетерім, бір жіп төменге қарай, жұмыстың аяғындағы жіп төмен қарау керек. Ал мынау тоқып жатқан жібіміз жоғары тұру керек. Көрдіңіздер ме? Енді екеуін қосамыз. Бір жіп төмен қарап тұрса, бір жіп жоғарыдан болу керек. Енді қараңыздар, мына қара бисерден өтеміз. Бисер алмаймыз еш жерден, тек инемен өтіп шығамыз. Өттік. Енді төменге қарай тағы мына қара бисерден өтеміз. Көрініп тұр деп ойлаймын. Мына қара бисерден өтеміз. Тартамыз. Енді мына екі қара бисерден жоғары қарай өтеміз. Сіздерде теріс айналып кетуі мүмкін. Ол ештеңе етпейді. Ол үшін жай ғана міне жұмысымызды сақинаны былай оңға айналдыра саламыз. Мінекей қатырақ тартыңыздар. Енді бізге біз бір қара, бір розовый түсті бисер алдық. Енді мінекей мына қара түсті бисер мен розовый түсті бисерін ортасынан өткіземіз. Одан соң жоғары қарай розовыйдан бисер инемен өтіп шығамыз. Енді бізге бір розовый алу керек. Бір розовый бисер алдық. Мінекей мына розовый түсті бисердің ортасынан өтіп шығамыз. Енді жоғары қарай инемен сол розовый бисерден қайттан кері шығамыз. Енді бір қара бисер керек. Мына ортада жіптен өткіземіз. Жоғары қарай сол бисерден, қара бисерден өтеміз. Енді бізге бір қара және бір розовый түсті бисер керек. Мынау жердегі жіптен емес, келесі екі розовыйдың ортасындағы жіптен өткіземіз. Розовый түсті бисерден жоғары қарай қайтамыз. Жоғары қарай. Енді бізге бір қара түсті бисер керек. Бисер аламыз. Мына розовый мен қара түсті бисердің ортасына жіптен өткіземіз. Сол қара бисерден қайтадан жоғары қарай игнемен өтіп шығамыз. Өттік. Енді бізде екі қара бисер аламыз. Екі қара бисер алдық. Енді мынау жіптен өткіземіз. Қара бисерден біреусінен жоғары қарай өтеміз. Енді бізге бір қара бисер алу керек. Бір қара бисер алдық. Енді мына
ортада қара жіптен өткізіп бір қара бисер алдық. Енді мына үш қара бисерден өтіп шығамыз. Тартып үшеуінен өткіздік. Енді біз бірінші құлағын жасап болдық сақинаның. Енді бізге екінші құлағын, яғни бізде енді инені мына қара бисерін, розовый бисерін және қара бисерден өткізу керек. Ол үшін жай ғана мына бисерлерден жібімізді кеспей-ақ, жібімізден бір-біріндеп өтіп шығамыз. Инемен бисерлерден өтіп шығамыз. Мына қара бисерден өтеміз. Енді тура мына құлағын жасаған секілді тура солай жасап шығамыз. Бұл құлағында бір қара және бір розовый бисер аламыз. Мынау жіптің екі ортасынан өткізіп, қара мен розовыйдың тартамыз. Розовыйдан жоғары қарай өткіземіз. Тартамыз. Енді бізге бір розовый керек. Бір розовый бисер алдық. Мына жіптің ортасына өткіземіз. Жоғары қарай инемен сол бисерден өтіп шығамыз. Одан соң бір қара бисер аламыз. Мына қара бисерден өткіземіз. Қара бисердің ортасында жіптен өткіземіз. Жоғары қарай сол бисерден жіппен инемен өтіп шығамыз. Тартамыз. Енді бізге бір қара және бір розовый түсті бисер алу керек. Мынау жіптің ортасынан емес, мына екі розовый түсті бисердің ортасынан жіптен өткіземіз. Өткіздік. Енді розовый бисерден жоғары қарай өтіп шығамыз. Одан соң бізде бір қара бисер жіптің ортасынан өткіземіз. Енді жоғары қарай сол бисерден қайтадан өткіземіз инемізді. Енді екі қара бисер аламыз. Мына қара бисер мен розовый бисердің ортасынан өткіземіз. Қара бисерден жоғары қарай қайтып шығамыз. Енді бізде бір қара бисер болады. Бір қара бисер алдық. Енді мына үш қара бисерден өткізіп шығамын. Енді осымен жұмысымыз аяқталды. Тек қана инемізді сабақтау ғана қалды. Осылай біраз бисерлерден өткізіп, қайшымен жіпті кесе саламыз. Осылай ортасына бисер қалдырмай жіптен өткіземіз. Бисерлерден өттік. Енді қайшымен қияласақ болды. Енді қайшымен кесіп тастаймыз.
Ал мына жақтағы екінші жіпке оны да дәл осылай сабақтап, жіптен дейінеміз сабақтап алдық. Енді жай ғана осылай бисерлерден өтіп шығамыз. Сосын жіптің соңын қия саламыз. Осылай бисерлер қалып кетпесін ортада, өйткені жібіміз байқалып қалады. Осылай бисерлерден өтіп шықтық. Қаттырақ тартамыз. Енді қайшымен кесіп тастасақ болады. Мінекей, енді біздің сақинамыз дайын. Осындай әдемі болып шықты. Егер ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі мастер-класста күтіңіздер.